Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Облысымыздың коммуналдық шаруашылығында оң өзгерістер орын алуда. Толығырақ бүгінгі топтамада. Энергетиктер күні қарсаңында Қарағанды облысы бойынша 45 маман облыс әкімінің алғыс хаттарымен марапатталып, ардагер энергетиктерге медальдар табысталды. Қарағандыда тұңғыш рет мектепке дейінгі балалар академиясы ашылды. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Енді қар жинау жұмыстары GPS құрылғысы арқылы тексеріліп тұратын болады. Бұл жөнінде благоустройство коммуналды мекемесінің жетекшісі, облыс әкімінің міндетін атқарушы Асылбек Дүйсебаевпен кездесу барысында мәлімдеді. Коммуналды шаруашылық базасына жасалған іссапар барысында Асылбек Жексенбайұлы жаңа мамандандырылған 29 бірлік техникамен танысып шықты. Бүгінде өңірімізге барлығы 60 бірлік техника қолданысқа берілген. Алтынбек Тұрсынов благоустройство коммуналды мемлекеттік мекемесінде жол жұмысшысы болып еңбек етеді. Аталмыш салада жүргеніне 2 жыл болған. Ер адам өткен жылмен салыстырғанда биыл жұмыс формасы мен техника толықтай жақсы қамтылғандығын айтады. Нәтижесінде жұмысы да әлдеқайда жеңілдеген көрінеді. Жаңа форма берді. Жаңа 90 айының айлығын түсіріп отыр бізге осы айда. Жаңа жылдың алдында. Настроениеміз жақсы, бәрі осылай жақсы болатынына сеніміміз. Бүгінде Қарағанды облысына 60 бірлік арнай техника қолданысқа берілген. Олардың 31-і қарашайында жұмысқа тартылса, жартысы бүгін эксплуатацияға берілді. Басты мақсат шаһарымыздың көлік жолдары мен әлеуметтік нысанға әкелетін кірме жолдарды күтіп ұстау дейді сала мамандары. Сөздерінше жаңа көліктердің ішінде қызметкерлердің жұмысын бақылайтын GPS құрылғысы да орнатылған. Полностью можно будет отслеживать. Жаңа көліктерге орнатылған GPS құрылғылары арқылы біз көлікке қанша жанармай құйылғанын, қай жерде қар күреп жатқандығын толық біле аламыз. Барлық ақпарат құрылғының есінде сақталып қалады. Айлық ақыны соған сәйкес жұмысшыға төлейміз. Қарағанды облысы әкімінің міндетін атқарушы Асылбек Дүйсебаев іссапар барысында жаңа эксплуатация бөлімшесінде көріп қайтты. Заманауи техникамен қамтамасыз етілген ғимаратта жұмыскерлер медициналық тексерістен бір терезе принципі бойынша өтеді. Бұл уақытты әлдеқайда үнемдейді, дейді мекеме басшылары. Честно сказать, раньше у нас было, как вам сказать, шын айту керек, бұрын жаңа техника болмай тұрып тексерістен өту өте көп уақыт алатын. Ал енді заманауи техника арқасында бақылау тез өтіп, жұмыскерлер жұмысына тез кірісетін болды. Тексерістің қорытындысы бойынша Асылбек Дүйсебаев сала мамандарына бірқатар тапсырмалар беріп, жаңа техникамен жұмыс істеуге рұқсат етті. Айнұр Бекжанқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. 90 айының 3-ші жексенбісі Қазақстан Республикасының энергетиктері күні. Осыған орай бүгін облыстық әкімдікте энергетика саласында еңбек етіп, тер төгіп жүрген бірқатар азаматтар облыс әкімінің құрмет грамотасымен және ардагер энергетик медалімен марапатталды. Алғысқа ие болғандардың арасында еңбек жолын енді бастаған жастар, қарт энергетиктер, түрлі кәсіпорын басшылары да бар. Әр үйдегі жарық пен жылу техника жұмысы 21-ші ғасырдағы адамзаттың өмір сүру мүмкіндігі осы сала мамандарының жұмысына тікелей тәуелді. Кәсіби мереке қарсаңында үздіктердің үздігі энергетика саласы мамандары мен еңбек сіңірген қызметкерлері саланың бастау алған сәтінде тынымсыз еңбектері мен оның дамуын арттырғандарға ерекше құрмет көрсетілді. Қонысбай Мұратханның аталмыш саланың тізгінін ұстағанына бірнеше жыл болған. Жаста болса, қауіпті мамандықты меңгере білген ол өз ісіне жауаптылықпен қарайды. Елдегі тұтынушыларды сапалы тоқ көзімен тұрақты түрде қамтамасыз ету энергетиктердің негізгі міндеті болу керек деген елбасы сөзін әрдайым жадымда ұстаймын дейді. Бұл қиындыққа қарамастан, бұл маман таңдағаннан кейін әрқашан да қандай қиындықты жеңуге дайын. Жұмыс жақсы, енді ұнайды өзіме. Сол әрқашан да энергетика саласы дамуына үлес қосам деп ойлаймын, болашақта соған әрқашан еңбек етуге дайын.
Бүгінде өңірімізде энергетика саласында 5,5 мыңнан астам қызметкер жұмыс жасайды. Салтанатты шарада облыс әкімдігі тағайындаған сыйдаралқыға жыл бойы үздік еңбек еткен 45 маман ие болды. Сегодня энергетика переходит на инновационный... Энергетика саласы бүгінгі таңда дамудың инновациялық жолына түскен, жаңа технологиялар қолданылуда. Қуат көзі тапшы өндірісті өнір үшін тың жобалар жүзеге асырылды. Құрметті энергетик мамандар, кәсіби мерекелеріңіз құтты болсын. Айта кету керек, облыс энергетиктері биылғы жылды табысты аяқтап отыр. Қыруар қаржыға жаңғырту жұмыстары жүргізіліп, аудан қалаларының электр желілері жаңасына алмастырылды. Дегенмен алда жоспар көп, жұмыс бастан асады дейді мереке иелері. Меруерт Балкиева, Олжас Қаббасов, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. 2017 жылы ауыл шаруашылығы саласына қажетті 539 жаңа бірлікті техника сатылып алынбақшы. Сондай ақ Абай ауданында 3000 бас малға арналған бордақылау алаңдары мен Бұқар Жырау, Нұра, Асакаровка елді мекендерінде 5 сүтті тауар фермаларының құрылысы жоспарлануда. Азық түлік өндірісінің көлемі 2 миллиард теңгеге дейін артады деп күтілуде. Бұл туралы бүгін облыстық әкімдікте өткен жиында ауыл шаруашылық басқармасының мамандары мәлімдеді. Соңғы 11 айда қорытындылаған ауыл шаруашылығы саласының мамандары келер жылдың жоспарларымен бөлісті. Сағынжан Апақашевтың айтуынша, жалпы өнімді жүзеге асырудың есептік бағасы 207 миллиард теңгені құраған. 106 мың тоннаға жуық еттің барлық түрлері, 390 мың тонна сүт, 575 миллион дана жұмыртқа өндірілген. Дегенмен жалпы көрсеткіштен бөлек жекелеген аудандарда өнім өндіруде артта қалушылық бар. Ет өнімі Ақтоғай ауданында 0,3%, Бұқар Жырау ауданында 8,5%, ал Асакаровка ауданында 0,8%-ға төмендеген. Бұқар Жырау және Нұра аудандарында жұмыртқа аз өндірілген. Сондай ұсақ мал басы 6,1%-ға дейін азайған. Жыл соңына дейін өндірілген өсімдік шаруашылығының жалпы өнім сомасы 13 миллиард теңгеден асып жығылады. Өнім көлемінің артуы жабық топырақ астындағы көкөністер мен бидай, картоп және басқа да өсімдік түрлерінің артуымен қамтамасыз етілген. Бүгінде аграрлық сала мамандары келер көктемге 86 мың тоннаға жуық дәнді дақылдар мен 25 мың тонна картоп тұқымы дайын тұр дейді. Шенеуніктердің берген мәліметтері бойынша малға қысқа азық ретінде 2174,7 мың тонна шөп бар. Алайда мұндай мәліметтер жиын басқарушысының көңілінен шықпады. Сіздердің барлықтарыңыз жақсы білесіздер. Кез келген кәсіпті бастау үшін алынған несе, істің қаншалықты алға жылжитынына немесе өнім көлемінің артуына толықтай кепілдік берсе де, ең бастысы атқарылатын істерге жауапты қарауларыңыз керек. Айта кету керек, жыл соңына дейін 20 мың тоннаға жуық ет пен 30 мың тоннаға жуық сүт, 27 мың дана жұмыртқа өндірілетін болады. 2017 жылы жалпы ауыл шаруашылық өнімдерінің көлемін 230 миллиард теңгеге дейін жеткізу жоспарланып отыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 9 миллиардқа артық болмақ. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Балқашта 2 жасар қызын 30 мың теңгеге сатпақ болған әйел адамның соты болды. Құқық қорғаушылар айыпталушының бала кезінен психикалық ауытқуға ұшырағанын анықтаған. Сот 22 жастағы келіншекті психиатриялық клиникаға жіберуге шешім шығарды. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. 2 жасар Гүлімді өзінің туған анасы сатпақ болған естігенде бүкіл халық шулаған. Баланың анасы 30 мың теңгеге қызын сататын жайында жарнаманы көшеге іліп қойыпты. Полиция қызметкерлері баланы сатып аламыз деп жалған шара ұйымдастырып, 22 жастағы келіншек 30 мың теңге санап алып жатқан кезде ұстаған. Полиция бірден адам саудасы бойынша қылмыстық іс қозғады. Тәртіп сақшылары баланы Шапағат балалар үйіне тапсырады. Кейін Гүлімнің туысқандар баланы қайтып алуға арыз бергенмен ешқандай әрекет жасамаған. Бұл істі Балқаш қалалық соты қарады. Өзінің сәрекетіне жауап бере алмайды. Жан жақта стационарлық психиатриялық сот сараптама қорытындысына сәйкес сот оны мәжбүрлі медициналық сипаттағы мәжбүрлі шараларын қолдану туралы сот қаулысын шығарды. Сот барысында анықталғандай, әйел адам жас кезінен психикалық дертке ұшыраған. Оған медициналық сот сараптама жасады. Сот баланың анасын амбулаториялық емдеу психиатриялық клиникаға емдеуге шешім шығарды. Енді ол әйел адам психикалық аурулардың тіркеуінде болады. Жаңабек Наров, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, облыстық Нұр Отан партиясы жанындағы Мирас қоғамдық кеңесінің аймақтық филиалы құрылған 2 жылдан бері 8 отырыс өткізді.
Қоғамдық кеңес өңірдегі идеологиялық шараларды қарастырады. Аталмыш ұйымға 40-тан астам ұсыныс түскен екен. Кеңес мүшелерінің пікірінше талқыланған мәселелердің 90% атқарылды. Атап айтқанда, биылғы жылы Әлихан Бөкейхановтың мерейтойы тәуелсіздіктің 25 желтоқсан оқиғасының 30 жылдығын атап өту, ақпарат мәдениет саласын жетілдіру, аномастикалық мәселелер, ұлтты құндылықтарды насихаттау сияқты бірнеше түйінді түйіткілдер күн тәртібінде бекітіліп, құзырлы органдарға жөнелтілген. Сондай-ақ, ол шаралардың орындалуы үшін атқарушы мекемелерге міндеттер жүктелді. Қоғамдық кеңес жылды қорытынды жасап атқарылған жұмыстарды сарапқа салды. Сонымен қатар облыстық Нұр Отан партиясы осынау жиынға атсалысқан қоғамдық кеңестің белсенді мүшелеріне алғыс хаттар тапсырылды. Бүгінгі таңда сол 40 ұсыныстың ішінде 90% орындалып, біраз нәтижеге қол жеткіздік. Мирас қоғамдық кеңестің мүшелерін бүгін жинап алып, мына еліміздің төл мерекесі тәуелсіздігіміздің 25 жылдығының қарсаңында сол кісілермен тағы да сұхбаттасып, сол кісілерге осындай бір марапат жасағымыз жасайық деп отырмыз. Шахарымызда алғаш рет мектепке дейінгі балалар академиясы ашылды. Елімізде теңдесі жоқ Іңкәрім балабақшасы заманауи талапқа сай жабдықталған. Бүлдіршіндерге білім беретін айрықша мекеменің ашылу салтанатына қала әкімі Нұрлан Әубәкіров арнайы қатысты. Іңкәр балабақшасының ерекшелігі мекеме мектепке дейінгі академия түрінде, яғни академия кабинеттік жүйе бойынша жұмыс жасайды. Мұнда математика, ағылшын тілі, қазақ тілі, хореография, сурет салу бөлімшелері бар. Мекеме басшыларын айтуынша, аталмыш методика балаларды жан-жақты болуға үйрететін көрінеді. Бұл тәсілі орталықпен арнай ойластырылған. Сөздерінше 150 бүлдіршінге арналған жеке меншік балабақшасында тек жоғары білімді мамандар жұмыс істейді. Қазіргі таңда балалардың саны үлкейгеннен бері балабақшаның да саны азайып жатыр. Сондықтан біз мына Қарағанды облысында балалардың үлесін, балалардың болашақтағы деген болашағын арттыру үшін, яғни жетілдіру үшін, оларды болашаққа бейімделу үшін қоғамдағы үлестерге мектепке дейінгі академияда осы біз барлық балаларды білімге үйретеміз. Көптеген үйірмелер бар бізде. Шара барысында балабақша тәрбиеленушілерінің қатысуымен арнайы концерттік бағдарлама көрсетілді. Кішкенті өнерпаздар би билеп жаңа жылдық тақпақтарын да айтып берді. Мама, лёг у Наиги, деда Манюша посетила, я что дедушка Манюша тебя куносинёс. Мектепке дейінгі академияның ғимараты толықтай қайта жөндеуден өткен. Мекеме басшылары ғимаратқа қайта жан бітіру үшін барлық жұмыстарды өз қаражаттарынан жүргізген. Сөздерінше бастапқы төлем тәуелсіздікке тарту акциясы аясында 25 мың теңгені құрайды. Қазақстан Республикасында бүгінгі таңда бұл ең алғашқы мектепке дейінгі академия. Осы 25 жыл тәуелсіздігінің 25-жылдығына орай осы бірінші рет біз осы алғашқы рет ашып отырмыз. Ендігі жыл 2017-2018 жылға қарай біз бүкіл республикасында осындай өзіміздің дошкольный мектепке дейінгі академияның филиалдары құрылады. Ол 2017 жылы ол Шымкент, ол сол оңтүстік Қазақстан облысы, сосын Астанада құрылады, Алматыда құрылады. Ең үлкен қалаларда үлкен дефицит болып жатқан қалаларда осындай дошкольный академиялар ашылады мектеп. Кирпичная көшесінде орналасқан жаңа балабақша қала тұрғындарының да көңілінен шығуда. Өте қуанып жатырмыз. Осындай осы районда білмейді район ашылған осындай балабақша. Оған өте қуаныштымын. Баланы екі жұман ішінде балам қазақша жолында тұра жақсы сөйлейді. Игі шараға қала әкімі Нұрлан Әубәкіров арнайы келіп құттықтап, мекеме басшыларына құрмет грамоталарын да табыстады. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.